ал африка құрлығынан тыс екі елде маймыл шешек анықталды вирус швеция мен пәкістанда екі адамнан табылған швецияның денсау сақтау және әлеуметтік істер министрі якоб форсменттің айтуынша науқасқа қажетті күтім көрсетілген швеция азаматы вирустың жаңа штамын африкада жүргенде жұқтырған жүрген. парсы шығанағынан келген пәкістандық бір азаматта осы вирусты жұқтырған әзірге науқас маймыл шешектің қай штаммын белгісіз сақтау министрлігі осыған елде сақтық шара күшейтіліп жатқанын мәлімдеді ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы болса вирустың тарауына қатысты саяхатқа шектеулер қою қажет емес деп мәлімдеді кеше халықаралық ұйым маймыл шешекке байланысты әлемдік деңгейде төтенше жағдай жариялаған еді